Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Физика сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы электромагниттік индукция заңы Ленц ережесі. Қымбатты оқушылар, бұл сабақта біз электромагниттік индукция заңын есептер шығаруда қолдануды, Ленц заңның физикалық мағынасын түсіне отырып, Ленц заңын тоқтың бағытын анықтау үшін қолдануды үйренеміз. Алдыңғы сабақта электромагниттік индукция құбылысы, магнит ағыны, ампер күшінің жұмысы туралы теориялық білім, электромагниттік құралдардың, электромагниттік реле, генератор, трансформаторлардың жұмыс істеу принципімен танысқан болатынбыз. Олай болса, сіздер білесіздер ме? Қиынды өріс қай кезде туындайды? Индукциялық тоқтың бағыты қандай? Электромагниттік индукция заңының мәнісі неде? Ендеше балалар, бүгін біз электромагниттік индукция заңы Ленц ережесіне байланысты өте қызықты ақпараттармен танысамыз. Гальванометрге жалғанған шарғыға енгізілген магнитті қозғасақ индукциялық ток пайда болатынын білесіңдер. Суретке қарасақ, бұл кездегі тоқтың бағыты шарғыға магнит жақындағанда немесе алыстағанға қаратылған ұштарында индукциялық тоқ аттас полюсті құрайды. Осылайша магнитті жақындатқанда индукциялық тоқ тудырған магнит өрісінің кері теруші күштеріне қарсы жұмыс жасалады. Магнит ағынының сақталу заңы. Бірінші суретте магнитті шарғыға жақындатқанда магнит ағыны артады. Бұл жағдайда шарғы ішіндегі магниттің B және BI магнит индукция векторлары бір-біріне қарама-қарсы бағытталады. Шарғыдағы индукциялық тоқ тудырған өріс магнит ағынының артуына кедергі келтіреді. Екінші суретте магнитті алыстатқанда оның күш сызықтарының тығыздығы және шарғыны тесіп өтетін магнит ағыны кемейді. Шарғының ішіндегі индукциялық тоқтың магнит сызықтары күш сызықтары сияқты бағытталады. Индукциялық тоқ өзінің өрісі мен шарғыны тесіп өтетін ағынды күшейтіп, оны бастапқы күйінде сақтап алуға тырысады. Индукциялық тоқтың магнит өрісі мен айнымалы магнит өрісінің өзара әрекеттесу кезінде магнит ағынының сақталу заңы орындалады. Тік осьтің айналасында еркін айнала алатын өзектің ұштарында бекітілген екі өткізгіш алюминий сақиналар бар құрылғы арқылы Ленц өзінің тәжірибесін жүргізген. Және де бір сақинаның тілігі бар. Тілігі жоқ сақинаға магнитті жақындатсақ, индукциялық тоқ туындайды, және бұл сақина магниттен тебіледі. Өзек айнала бастайды. Егер сақинадан магнитті алыстатсақ, ол керісінше магнитке тартылады. Ал тілігі бар сақинаға тақатсақ, магниттің әсері болмайды. Себебі, тілік индукциялық тоқтың туындауына кедергі келтіреді. Магнит катушкасын итеріп тартуы индукциялық тоқтың бағытына байланысты. Ленц ережесін қорытындылайтын болсақ, контурдағы индукциялық тоқ әр қашанда оның магнит өрісі осы тоқты тудырған магнит ағынының өзгерісіне кедергі жасайтындай бағытталады. Тұйықталған өткізгіш контурда индукциялық тоқтың пайда болуы электр өрісінің белгілі бір көзінсіз пайда болған дәлелдейді. Бұл өрісті магнит өрісі тудырады. Оның күш сызықтарының басы не ұшы болмайды. Мұндай өрісті қиынды өріс деп атаймыз. Контурды тесіп өтетін магнит өрісі неғұрлым жылдам өзгерсе, ондағы электр қозғаушы күш те соншалықты көп болады. Айнымалы тоқ магнит өрісі тудырған қиынды өрістің электр қозғаушы күшінің индукциясы бірлік уақыт ішінде
контурмен шектелген беттен өтетін магнит ағынның өзгерісіне тең болады. Яғни эпсилон тең минус дельта фының дельта тыға қатынасы. Минус таңбасы қиынды өрістің әсеріне ұшыраған индукциялық тоқтың бағытын анықтайды. Егер контур бірнеше орамнан тұратын болса, онда электр қозғаушы күші N рет өседі. Онда формуламыз эпсилон тең минус N көбейтілген дельта фының тыға қатынасына тең болады. Эпсилон электр қозғаушы күш, F магнит ағыны, N орам саны. Максвелл болжамы бойынша айнымалы магнит өрісі кеңістікте айнымалы электр өрісін тудырады. Оның кернеулік сызықтары магнит өрісінің индукция сызықтарын қамтиды. Қиынды электр өрісіне енгізілген контурдағы еркін зарядталған бөлшектер белгілі бір бағытта қозғалады. Контурда электр тоғы пайда болады. Индукциялық тоқ қиынды тоқ индукциясын электр қозғаушы күшінің контурдың кедергісіне қатынасына тең. Ер контурдың кедергісі эпсилон қиынды тоқ индукциясын электр қозғаушы күші и индукциялық тоқ. Контур магнит өрісінде қозғалыста болған жағдайда индукция электр қозғаушы күші пайда болуы. Ондағы Лоренц күшінің еркін зарядтарға сернен болады. Тұйықталған контурдағы МН бөлігі магнит өрісінің сызықтарын кесіп өтіп, V жылдамдықпен қозғалады делік. Осы бөліктегі электрондарға Лоренц күші әсер етеді. Ол M ұшынан N ұшына қарай бағытталады. Электрондар орын ауыстырып, ұзындығы L болатын МН өткізгіштің ұштары арасындағы потенциалдар айырымын тудырады. Ол индукцияның электр қозғаушы күші мына формулаға тең. Эпсилон тең минус дельта фының дельта т уақыт өзгерісінің қатынасына тең. Бұл формуланы қорытына келетін болса, дельта S контур ауданының дельта т уақыт аралығындағы өзгерісіне қатынасын аламыз. Мұндағы контур ауданының формуласы жылдамдықпен дельта т-ның көбейтінісімен анықталады. Енді біз теңдігімізді өзгертеміз. Эпсилон тең магнит индукциясы жылдамдық және ұзындықтың көбейтінісіне тең болады. Суретте көрсетіліп тұрғандай, магнит индукция векторы құраушыларға жіктелген. Магнит индукция векторының бағыты жылдамдық вектормен альфа бұрышын құрған жағдайда оның жылдамдыққа перпендикуляр құраушысын анықтау керек. Бұл перпендикуляр тең болады бұл көбейтілген синус альфаға. Мұндай жағдайда электр қозғаушы күштің формуласы мына түрде жазылады. Эпсилон тең магнит индукциясының жылдамдыққа ұзындыққа синус альфаға көбейтіндісіне тең болады. Индукцияның электр қозғаушы күші тұйықталмаған өткізгіштің ұштарында пайда болуы мүмкін. Мұндай жайт өткізгіш магнит өрісінде оның күш сызықтарын қиып өтіп қозғалатын жағдайда орын алады. Лоренц күшімен өткізгіштің ұштарындағы артық зарядтар тудырған электр өрісінің күші модульдері бойынша тең болғанда магнит өрісінде қозғалып жүрген өткізгіштегі электрондардың қозғалысы тоқтайды. Өткізгіш күш сызықтары бойымен қозғалғанда оның ұштарында индукцияның электр қозғаушы күші пайда болмайды. 27-ші есепті талқылайық. Ұзындығы L тен 20 см түзу өткізгіште электр қозғаушы күші 0,3 вольтқа тен индукциялануы үшін оны бір ұшынан ұстап бір текті магнит өрісінің индукция сызықтарына перпендикуляр жазықтыққа қандай бұрыш шытық жылдамдықпен айналдыру керек. Өрістің магнит индукциясы 0,2 теслаға тең. Есептің берілгенін жазып аламыз. Енді қабыржыға келтіреміз. 20 см-ді 0,2 метрге айналдырамыз. Омега бұрыштық жылдамдықпен айналдырылған өткізгіш т уақыт ішінде ол фи бұрышқа бұрылып дельта S ауданы бар секторды басып өтеді. Бұл сіздерде 3-20 суретте көрсетілген. Бұл ауданшаны қиып өтетін магнит ағыны бізде дельта F B көбейтілген дельта S-қа тең. Ал енді сектордың ауданын жазатын болсақ,
дельта S омега L квадрат дельта тының 2 қатынасына тен. Индукция заңы бойынша эпсилон тен дельта F бөлінген тыға. Енді дельта F-ның орнына біз мына формуланы әкеп қоямыз. B көбейтілген омега L-дің квадраты көбейтілген тының 2 дельта тыға қатынасын аламыз. Бұл жерде дельта T мен дельта T-ны қысқартып, біз мынадай формуланы аламыз. B көбейтілген омега көбейтілген L-дің квадратын 2 қатынасы. Осы жерден омеганың мәні 2 эпсилон B көбейтілген L квадраттың қатынасына тең болады. Осы жерде барлық сан мәндерді орнына қойып, мынадай мәнге ие болады бұрыштық жылдамдық. 75 радиан бөлінген секунд. Сонда біздің есебіміздің жауабы 75 радиан бөлінген секунд бұрыштық жылдамдықпен айналдыру қажет екен. Оқушылар, осымен біз сабақтың теориялық бөлімін аяқтадық. Енді сабақтың мақсатына жетуге бағытталған практикалық тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырма. Мың айналымнан тұратын соленоидта магнит ағына 20 миллисекунд ішінде 10-нан 6 милливебрға дейін біркелкі азаяды. Соленоидтағы индукция электр қозғаушы күшті анықтаңыз. Дескрипторды басшылыққа ала отырып, бейне сабақты үзіліске қойып, тапсырманы орындаңыздар. Тапсырманы орындап болсақ, өздеріңізді тексеріңіздер. Екінші тапсырма. 183-ші суретте көрсетілген соленоидтағы индукциялық тоқтың бағытын анықтаңыз. Берілген суретті басшылыққа ала отырып, бейне сабақты үзіліске қойып, тапсырманы орындаңыздар. Тапсырманы орындап болсақ, өздеріңізді тексеріңіздер. Берілген жауаптардың қаншалықты дұрыс екенін салыстырайық. Егер тапсырмаларды орындау барысында кедергі мен қателер кездессе, ол қателіктерді неліктен жібергеніңізді және өз нәтижеңізді қалай жақсартуға болатындығы жайлы ойланыңыз. Ол үшін бүгін сабақ бойынша сөйлемді аяқта әдісі арқылы рефлексия жасаңыздар. Үй жұмысы. 50-ші жаттығудың 1-2 есебін шығарып, Ренц ережесінің алгоритмін қолдана отырып, 328-ші суретте көрсетілген тұйықталған өткізгіш контурдағы индукциялық тоқтың бағытын анықтаңдар. Бүгінгі сабақтың тақырыбы бойынша қосымша ақпараттарды экранда ұсынылған ресурстардан алуға болады. Қымбатты оқушылар, осымен біз бүгінгі сабақты аяқтаймыз. Келесі кездескенше, сау болыңыздар!